38 жыл Сталиндік қанды қасап нәубетке 50 жыл. 38 шырқырап шерлі өткен жыл, ел есінен шықпастай меңдеткен жыл, ұрпақтардан ұрпаққа мәшһүр болған, білесің бе, ұмытылмас ол неткен жыл. Ақиқатты ендеше тыңда қара, өтірікті көп жүрдік шынға балап, әлі күнге сал болып отырады ел, кісі ұстаған жылы деп жылнамалап. Адасты бір дәуірдің көші лағып, несі кетті білмеді ел, несі қалып, отырады үлкендер санамалап, мал құралған жылы деп есін алып. 38 тірідей көмдеген шақ, қайран халық бүк түсіп меңдеген шақ, ел іші толып жетім жесірлерге, баласына әкесі сенбеген шақ. 38 қабырға сөгілген шақ, көздің жасы көл болып төгілген шақ, есіркеудің кесірі тиеді деп ағайыннан ағайын бөлінген шақ. Білсек те өмірді өтпек озбақ бәрін, бүгінгі күн жатырмыз қозғап бәрін, су алғанша, қуарған шаштар қанша, содан бері жоқтаумен боздақтарын. Кім нәубетті еске алмай қоя алады, кемпірлердің жастығы боялады, арын қорғап түсінде кешуіндерден әлі күнге шошынып оянады. Қара таңба басылып бесігін дақ, есіркеусің дейме деп есімің жат, кінәлідей жасырып ата тегін, қор боп өткен өмірі несі қымбат. Ал сөйлеңдер, кәнекей ашынғандар, абыройы ашылып шашылғандар, есірку деп, ұрқы деп есіркудің маңдайына қара дақ басылғандар, ал сөйлеңдер ашылып асыл жандар. Бар мәйегін халықтың қаймақтарын, арғымағын нелер боз тайлақтарын, ар ұжданын жетекші ақыл ойын, қарақ шоққа берген кім байлап бәрін. О дүние, күңіренсін есіліңдер, әруақтарда сөйлеңдер, шешіліңдер, кімдер ол кейтілділер, не шабарман, шашыл десе басалар кешуіндер. Солай шығар, заманы солай шығар, айдап аты ол кезде оңай шығар, жоқ атамын өзге емес өз әкесін, оққа байлап беруге қалай шыдар. Болған солай тәңірден безінгендер, сан күнәні арқалап көзілгендер, әлі де жүр біразы мұрты сынбай, айналдырып терісін сезілмеуге. Салса өзін салғандай тезге сені, арда болса әз жаны төзбес еді, сол күнәкар бүгіндер моп-момақан көшелерден елеусіз кездеседі. Қайдан тисін өзі, өзіне өз кеселі, шайқаумен жүр, ілместей көзге сені, жасы жуған жесірдің жасаулары, жаймасынан сол үйдің кездеседі. Хат білгенді көз ашық молда санап, айдайтұғын кісендеп қорлап сабап, сол құдайсыз бүгіндер Құран оқып, молда сымақ болып жүр далбасалап. Басып қайтем бетіне, басып қайтем, жеңген түрмен желкелеп тасып қайтем, халқым менің кең қолтық кешірімшіл, дәстүрінен осынау асып қайтем, бар жазаның ауыры ар жазасын, өз ақ тартар бетіне басып қайтем.